құрметті көрермендер, тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Аллергия деген бұрын осы болды ма? Неге соңғы жылдары аллергиясы бар науқастардың саны көбеюде? Маусымдық аллергия кезінде оны қалай жеңілдетуге болады? Осы ауруға қатысты барлық сұрақтарға бүгін тікелей эфирде біз және біздің студияға келген дәрігерлер жауап беретін болады. Алдымен аңдатпа. Маусымдық аллергиядан арылудың жолдары қандай? Аллергияны анықтаудың, емдеудің жаңа тәсілдері қандай? Тұмау мен маусымдық аллергияның белгілерін қалай ажыратамыз? Үй жағдайында аллергетиктер мұрынды қалай тазалау керек? Қандай тағамдар аллергия тудырады? Бүгін айтамыз. Елімізде 4 миллионнан аса адам аллергияның зардабын шегеді екен. Аллергияның барлығы дерлік аурудың жеңіл түрлерімен басталып, емделмеген жағдайда ауыр сырқат түріне айналады. Бүгінде аллергиялық риниттің шамамен 40% бронх демікпесіне дейін асқынады дейді мамандар. Ал енді аллергияға қатысты сұрақтарға бүгін эфирге келген мамандар жауап беретін болады. Олар аллерголог Гауһар Ендіханқызы, жоғары санаттағы лор-дәрігер Эльза Алиханқызы және терапевт маман Сәуле Бағымқызы. Қош келдіңіздер. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс істеп жатырмыз. Аллергия сізді мазаласа, аллергияға қатысты барлық сұрақтарды бүгін келген мамандардан біле аласыздар жауабын. Ал бағдарламамызды алдымен бейне материалмен бастайық. Тыныс алудың қиындауы, мұрынның бітуі, түшкіру, тамақтың құрғауы немесе қышуы, көздің қызаруы. Мұның бәрі маусымдық аллергияның белгілері. Сондықтан күз мезгілінде көзі қызарып, мұрыны бітіп жүргендерді жиі кездестіреміз. Ресми ақпаратқа қарағанда аллергиялық реакциямен дәрігерге көрінгендердің саны 186378 адамды құрайды. Оның 82160-ы бала, жасөспірімдер 11064, ал ересектер 95154 адам. Мамандар аллергияның пайда болуына түрлі себептер барын айтады. Егер аллергия көктемнен бастап күздің ортасына дейін жалғасса, ол өсімдік аллергиясы деп аталады. Оны ғылыми тілде полинос дейді. Ол жоғары тыныс жолдары мен көздің шырышты қабығына өсімдік тозаңының түсуінен туындайтын аллергияның түрі. Алайда мамандар маусымдық аллергия алғаш басталған кезде адамдар оның аллергия екенін түсінбей, тұмау немесе коронавирустың дельта штаммен шатыстырып алатынын жоққа шығармайды. Аллергия мен ковид қатар өршіп тұрған кезде диагнозды үй жағдайында дене температурасына қарап қана ажыратуға болады екен. Өйткені дәрігерлер кейбір аллергиясы бар адамдарда құрғақ жөтел мен ентікпе қатар жүретінін айтады. Оларды анықтау үшін арнайы анализдер тапсыру керек. Айта кету керек, бүгінгі күні Қазақстанда 4 миллионға жуық адамның түрлі затқа аллергиясы бар. Олардың ішінде коронавирустық инфекцияға қарсы көрсетілімі бар 7597 адамға вакцинадан уақытша босату туралы анықтама берілген. Енді олар қараша, желтоқсан айында қайта анализдер тапсырады. Егер маусымдық аллергия аяқталса, вакцина ектіруге мамандар рұқсат береді. Біз тікелей эфирдеміз. Аллергияға қатысты барлық сұрақтарға бүгін келген мамандар жауап береді. Хабарласыңыздар, қымбатты көрермендер. Телефондар экранның төменгі жағында орналасқан. Сәуле Бағымқызы, аллергияның ең басты белгілері мынау деп атап беріңізші бізге. Әрине, аллергия жыл сайын өсіп келе жатқан аурулардың бірі болып келеді. Әсіресе жазғы маусымда маусымдық аллергияның қозатын кезеңі болып саналады. Бұл кезде көп адамдарда байқалатын көріністер, ол яғни біріншіден көздің қызаруы, көзден жас ағу, мұрыннан су ағу, көздің қышуы, түшкіру, бұл жеңіл түрлерінде кездесетін аллергиялық белгілер. Ауыр түріне көшкен кезде адамдарда жөтел пайда болуы мүмкін, және де кей жағдайларда ентікпелер де кездеседі. Гауһар Ендіханқызы, сап-сау жүредім, өзінен өзі аллергия шығып, есімді тандырып жатыр. Неден екенін білмеймін. Бұл өзі кететін аурума, қашан кетеді, басылар деп жүрген уақыт күтіп, иә? Көрермендеріміз көп. Неден туындайды? Бұл аллергия, мен сіздерге мына жерден көрсетейін. Жақсы. Жаңағы маусымдық аллергия болсын, тағамдық аллергия болсын, бұл жаңағы аллерген организмге біздің ағзамызға түскеннен кейін біздің ағзамыз иммунды жауап ретінде реагировать етеді. Реакция береді. Реакция береді. Оған жаңа қан түйіршіктер біздің Б-лимфоциттер, бірінші біздің иммунитетімізге қатысатын Б-лимфоциттері. Олардың формалы пішіні, жалпы пішіні осындай болып көрінеді. Бұлар қайда болады сонда? Қанның құрамында? Қанның құрамында. Осындай болады, иә. Жаңағы осылар Б-лимфоциттер таниды, былайша айтқанда аллергенмен танысады. Бұлар Б-лимфоциттер аллергиялық реакция кезінде иммуноглобулин Е деген организмде иммуноглобулиндердің активациясын алып келеді, бөлінеді. Ол
иммуноглобулин Е дегеніміз, пішіні осылай болып келеді. Бұл өте көп аллерген организмге түскендіктен, бұл иммуноглобулин өте көп бөлінеді, және олар келіп тучные клетки деген болады біздің ағзамызда. Бұл қалыпты жағдайда тучные клетки қанға шықпайды. Бұл аллергиялық қабыну кезінде ғана шығады. Демек, біздің қанымызға аллергендер, яғни түскен кезде, біз түшкіріп, көзден жас шығып, осындай симптомдар байқалатын болады, бойымызда. Жоқ, ол қазіргенің барысында айтып кетейін, иммуноглобулин Е осы тучный клеткедің сыртына келіп, иммунокомплекс түзеді. Сыртына келіп, мынау сыртқы оболочкасын, мембранасын зақымдайды. Мына жерге жабыстырсақ бола ма? Болады. Иә. Осылай келіп зақымдайды. Иә. Сосын не болады біздің ағзамызда? Ішінде, мына жерде бізде гистамин мен түйіршіктер болады ішіндегі. Мынау оболочкасы жаңағы еріп, гистаминдер сыртқа шығады. Гистаминдер сыртқа шыққаннан кейін біздің гладка мускулатура дейді, ол жаңағы біздің ағзамызда бронхта, маткада және ішекте орналасқан соларға әсер етеді. Сондықтан жаңағы қан тамырларға әсер етеді. Қан тамырлардың жаңағы проницаемость өткізгіштік қасиеті жоғарылайды. Сондықтан жаңағы мұрыннан су ағу, бронхтарда жаңағы шырыштың, қақырықтың жиналуы, жөтел, барлығы осы себептер осылар келеді. Бұл біздің ағзамызда біз көрмейтін, білмейтін процестердің жүруін түсіндіріп өттіңіз. Енді бізге хабарласқан көрермен бар, сауал қоям деп тұр. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз сізді, тікелей эфирдесіз. Аты жөніңіз, қайдан хабарласып тұрсыз? Гауһар Ендіханқызы, орныңызға жайғассаңыз болады. Айта қойыңыз. Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз. Мен Талғар қаласына хабарласып тұрмын. Иә. Менде өзімде қазір жасым 43-те, 10 жылдан асып кетті. Осында сезон аллергия пайда болды да. 30 жасында пайда болды дейм. Қазір енді уже аллергияның жаңағы диазолин, супрастин сондай ғана ішеміз да, мен өзім салсам жаңағы дипраспан дейміз ғой, уже қиналып кеткенде сол дипраспан уколын саламда, уже действия жоқ, әсер етпейді. Уже енді таңдайым қышиды, көзім, түшкіру, мұрыннан ағу. Ал енді екінші кіші қызымда пайда болды. Ал үлкен қызымда жоқ болатын. Міне осы 4-5 күн ғана болды, тура осы симптом қызымда пайда болып атыр. Бірақ вакцина алған ол қыз жұмыстан алдықта, вакцина алмай тұрған кезде ол сап-сау жүретін. Или оның әсері бола ма, жоқ әлде менен сол дарима, мен соны. Байланыста болыңыз. Үлкен қызында жоқ болған. Қазір кішкене тұра тұрыңыз. Бірнеше сұрақ қойды. 10 жылдан бері аллергиясы бар. Қыздарында да пайда болып жатыр. Ешқандай дәрі көмектеспей жатыр дейді. Қайсыңыз жауап бересіздер? Бір-бірлеріңізге қосылып, толықтырсаңыздар болады. Аллергия өзі бұл полигенді. Бұның себептері өте көп. Нақты бір себеп болмайды. Сондықтан бұл ішкі ағзамыздың жағдайына, одан кейін қоршаған ортаның факторлары әсер етеді. Бұл кісіде уже 10 жылдан астам уақыт ауырып жүр. Тексерілу керек, нақты неге аллергия бар. Сіз білесіз бе неге аллергияңыз бар екенін? Маусымдық аллергия мазалайды дедіңіз, сізді? Маусымдық, мына шөп пісіп тозаң шыққан кезде, ерте көктен деді. Шөп пісіп тозаң шыққан кезде уже менікі уже қатты бола бастайды. Бізде мына шөптер бар да жан-жағымызда, қай шөп екен көп қой енді. Сіз анализ тапсырып тексерілген жоқсыз, қай шөпке? Мен анализ тапсырғанда жоқ, мен ағамда болған, сол кісі айтты да енді. Болдым тұста қазында тексерілге болады екен, барып едім, шыққандай несін істей алмай қойды деді. Ол кісі әлі сол қалпы, бірдей. Шүкіріп отырамыз. Енді бірдей-біргелкі сондай неде аллергиямыз. Аллергиясы бар науқастар, өздерінің қандай шөпке, тағамға, затқа аллергия бар екен, қай мезгілде тексере алады? Осындай асқын тұрған кезде анықтай ала ма? Қыс мезгілінде. Негізінде қыс мезгілінде, қандай анализдер тапсырады? Қайда барады, айтыңызшы? Ол осы аллергологиялық орталықтарға барып, жаңағы қан тапсырады, қан арқылы
бұл кісі енді қай кезде ерте көктемде деп айтып тұр, яғни ағаштарға. Ағаштар ерте көктемде гүлдеген кезде ағаштарға аллергиясы болуы мүмкін. Сондықтан бұл ағаштың қандай түрлі, барлық түріне жаңа анализ тапсырады, қан тапсырады, нақты қандай ағашқа аллергиясы бар екенін солай анықтауға болады. Мына кісінің сосын айтқан дәрілері өте қауіпті дәрі. Мысалы, ол депроспанды егіп жүрем дегені, ол өте қауіпті дәріге жатады. Сондықтан оны өздігінен жасауға болмайды. Айтылған диазолин, супрастин сияқты дәрілер, олар өте ескі дәрілер, олардың әсері қазіргі заманда азғыға кішкене төмен болуы мүмкін. Сондықтан дұрыс анықтап, аллергендерді дұрыс, дәрігерге барып, қайтадан дұрыстап, өздігінен емделіп жатқанда көп қой енді аллергиясы бар алар. Дұрыс емделіп жатқан жоқ ол кісі, сол айтып кететін. Балым ханым, иә, сіз ағамнан естідім дедіңіз, ол кісі де осындай болған деп жатсыз. Ешкімнің бойында болған аурумен салыстырмаймыз, өзіміз барып тапсырамыз, барлық сараптамалардан өтеміз және дәрігер тағайындаған емді қабылдаймыз. Сәуле бағымқызы, қызым вакцина алғаннан кейін аллергиясы шықты дейді. Бұндай болуы мүмкін бе? Мен ойымша бұл вакцинамен қатысы жоқ деп ойлаймын. Өйткені жыл сайын осындай маусымдық аллергия вакцина салмаған адамдарда да жыл сайын өсіп келе жатыр. Бұл жерде әрине қызыңызды зерттеу керек болады. Ол тек аллергиядан бөлек терапиялық жағынан ол ас қорыту жүйесін зерттеу керек, лямблейларын, паразиттерге қан тапсыру керек, және де жалпы осы иммунитетті түсіретін созылмалы аурулар болады. Сол үшін терапевт дәрігерге барып, толығымен қаралып, және аллерголог дәрігерге барып қаралу керек. Тұқым қуалайды ма? Қыздарында пайда болып жатыр, е? Аллергия бұл тұқым қуалайтын ауруға жатады. Полигенді деп жатырмыз ғой, ағзаның өзінің жалпы жағдайына да қоршаған ортадан және тұқым қуалаушылық бар. Жақсы. Қымбатты көрермендер, ата-аналар, егер де сіздердің бойларыңызда аллергия белгілері болса, анасында да әкесінде де болса, балаларға берілу ықтималдығы 80%-ға дейін жетеді. Ал егер ата-анасының біреуінде болса, 50%-ға дейін аллергия болуы мүмкін деген деректерді оқыған бар. Енді бізде аллергия туған кезде, әсіресе маусымдық аллергия, шаң, тозаң, өсімдікке, біздің ағзада әсіресе мұрнымыздың шырышты қабатында қандай өзгерістер болады, қазір бізге дәрігерлер көрсетіп түсіндіретін болады. Сізге көмектесем бе? Ұстап тұрайын, иә? Мынау біздің менің оң жақ танауымның танауы, мынау енді менің оң жақ, сол жақ танауым деп елестетейік, иә? Иә? Ал енді далаға шықтым, таза ауа жұтқым келді өзімше, саябақта қыдырғым келді, бірақ түшкіріп, пысқырып дем жетпей жатыр. Не болып жатыр менің шырышты қабатымда? Қандай реакциялар жүріп жатыр? Мына жерде антигистаминнан, аллергендер деп айтатын болсақ, ол яғни пыльцы, да, растение, немесе жаңағы шөп түрлі. Мен былай қарай шығайын, иә. Мұрынның шырышты қабатына. Келіңіздер сіздерде. Әсер етуі мүмкін. Ол қалай әсер етеді? Сіз Эльзали ханым, мына жағынан келіңіз, иә? Қалай әсер етеді? Ал мен саябақта жүрмін деп есептейтін болсақ, ал бір қадам бастадым, екі қадам. Міне осы мұрынға аллергендер жапсады. Хапчей деп түкіре бастаймыз, иә, сосын. Иә, демек бұл біздің мұрнымыздың шырышты қабатын тітіркендіріп, түшкіру, пысқыру, мұрнынан су кету, тіпті кейде ауа жетпейтіндей бізге осындай симптомдарды, белгілерді береді. Енді бұдан қалай құтылуға болады, Гауһар ханым? Біз енді күні бойы үйде, ғимаратта қамалып отыра алмаймыз, иә? Жұмысқа бару керек дегендей. Жұмысқа барамыз, үйде қамалып отырмаймыз ғой. Сондықтан аллергиясы бар адамдар далаға сырттан келгеннен кейін, мынау аллергендер тек қана біздің мұрынның шырышты қабаттарына ғана қонбайды, біздің бүкіл киімімізге, денемізге, мына шашымызға, көп бөлігі шашымызға жақсы жиналады. Сондықтан сырттан келген кезде үйге, бірінші кірген кезде киімімізді шешіп, сырттан келген киімді шешіп, кір жуғашқа бірден салып жуу керек.
Аллергиясы бар науқастар, киімдеріңізді күнде жуу керек екен. Даладан келдіңіз бе, шешіндіңіз, кір машинаға салдыңыз, өзі де жуыну керек шығар, иә? Өзі суға түсіп жуыну қажет. Шашыңызды толық. Және де шырышты қабатын шайып отыру керек. Даладан келгеннен кейін бірден тұзды сумен, немесе сумен мұрынды шайып отыру керек. Елизали ханқызы, күнде мұрынды тұзды сумен шайсақ, мұрнымыз күйіп, аштады ғой енді былай қарағанда. Оның да проценттік несі мөлшері әртүрлі, сондықтан егер изотондық немесе гипотондық ертінді болса, ол тек қана көмектеседі мұрынға, мынандай әртүрлі антигендерден айырылуға. Сосын тағы қосымша айтатыны, адамдар киімін жуғаннан кейін оларды далаға ілуге болмайды, өйткені далада қайтадан аллергендер көбіне қонып, киімге қайтадан ол асқынуы мүмкін. Кей адамдарда керісінше химиялық, яғни үйде пайдаланатын ұнтақтар, жаңағы шаятын түрлі-түрлі кірдің иісі шығып тұру үшін сондай химиялық қоспаларға да аллергиясы. Олар қалай жуу керек? Кір сабынмен? Олар әдеге порошоктар бар, олардың иісі жоқ, құрамында гипоаллергенді, құрамында минимум деген заттар бар ішінде. Химиялық қоспалары аз деген сөз, иә? Түсінікті. Енді біздің Қазақстандағы аймақтарға қарасақ, мысалы оңтүстікте, Ақтауда күз кішкене кештеу шығады. Бізде енді мінекей жапырақтар сарғайып, талдарымыз қурап жатыр. Маусымдық аллергиясы бар науқастардың әр өңірде уақыты әртүрлі, иә? Жалпы қай уақытта бітеді бұл? Шөпке әсіресе, өсімдікке маусымдық аллергиясы барлар. Маусымдық аллергия бұл ерте көктемде басталып, қазан айының соңына дейін жалғасады. Жылы өңірлерде қазанның соңына дейін, иә? Қазанның соңына дейін. Ал күн салқын, мынау бізде Астанада, Нұр-Сұлтан қаласында бізде қыркүйектің аяғы аяқталады, иә. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлемет, сіз тыңдап тұрмыз, аты жөніңіз, қайдан хабарласып тұрсыз, сізді не мазалайды? Тыңдайық. Алло, саламат па? Иә, тыңдап отырмыз. Айта ғойыңыз. Мен мазалағанда, бұрын менде балалық кезде өскеннен кейінде аллергия болмаған. Иә. Одан соң, мына осы 4,5 жыл болды, мен бұрын біріншісінде ситрустан деп берді. Тұншықтымда, демікті ұқсап деміктім. Демікпені мен енді қазір ситруста жемеймін, ситруста ұстамаймын. Енді қазір денем жаураса, үйге жылынсам, қайттан ұстайды. Тұншығам кәдімгідей, денем бәрісіп кетеді, тамырларымда ісіп кетеді, демікпе кәдімгі көгіріп кетемін. Тұншығам диктамазол мен елдің сумкасында косметика жүрсе, менде диктамазол мен табиғи жүретін болды. Оны салып жүрмесем, мен табан астында ұстап қалатын болды. Түсінбеймін. Соны қалай шешуіме болады мысалы. Дәрігерге барып тексерілдіңіз бе? Дәрігерге тексерілдім. Дәрігер маған айттым, ол ситрустан деп берді, осыдан 3 жыл бұрын. Енді былтыр тексерілдім. Былтыр тексерілсем, қаныңыз аз дейді. Ал қаныма барсам, қаның нормальна дейді. Бұл қайтадан мен аллергияға жіберді. Аллергияға барсам, қайтадан ситрустан деп берді, бірақ мен ситрус жемейін деп түсінбейді. Ситрусқа аллергиясы бар. Мен мұйын қазір ө Қазір байланыста болыңыз. Толық жасы. Толық жасыңыз нешеде? Толық жасым 34-те. Келесі жылы өзге толам. Ал қандай кеңестер береміз? Қиналып жүрген секілді, иә, көрерменіміз? Бұл кісіде былтыр ғана, бір жыл ғана болды. 3 жыл деді. 3 жыл. 31 жасында тек қана цитрусқа аллергиясы бар. Бұл кісіге аллергологқа барып, толық анализдерін тапсырып, қан тапсыру керек. Және тек қана цитрусқа деген аллергия болмайды. Жаңағы ішек құрылысының барлығын тексеру керек. Және құртқа, параллельні бізде құртқа, и жаңа қарапайымдыларға анализ тапсырып анықтау керек. Тағы да, Сәуле бағыңызды, қандай кеңестеріңіз бар? Цитрус ол тағаммен ғана емес, ол яғни жуынатын заттардың құрамында ол цитрус қосылуы мүмкін, басқа да жаңағы заттарда цитрус қосылуы мүмкін, сондықтан алар алды толығымен жаңағы құрамын оқып, сөйтіп тексеріп алу керек. Жалпы аллергені бар барлық тағамдарды диета сақтау керек қой, номер 7-ші стол деген бар, аллергені бар тағамдарды толықтай қазір. Қандай тағамдар аллергия туғызуы мүмкін, оны біз бағдарламаның соңында пайдалы кеңес айдарында айтатын боламыз. Қымбатты көрермендер, соңына дейін хабарды көріңіздер. Ал Кәмшат, расымен де дәрігерден барып, нақтылап, анықтап, дұрыс ем-дом жолдарын
біліп алыңыз, өздігімізден емдеуді қоямыз, өздігімізден бір-бірімізден естіген дәрілерді қабылдамаймыз. Дәрігерлер, аллергиясы бар адамдарға жаз мезгілінде үйде немесе жұмыс орын ылғалды тазалау жүргізу керектігін айтады. Сондай-ақ мамықтан және жүннен жасалған жастықтар мен матрастарды синтетикадан жасалған заттарға ауыстырып, төсек орынды екі аптада кем дегенде бір рет жуып тұруға кеңес береді. Бұдан бөлек мамандар бөлмеге ауа тазартқыш, ылғалдырғыш орнатуды жеңілдік сыйлайтынын айтып өтті. Ал енді аллергия мен суық тиюдің белгілерін қалай ажыратамыз? Екеуі бір нәрсе ме, оны үй жағдайында дәрігерге бармай өзіміз ажырата аламыз ба? Шағын үзілістен соң айтамыз. Құрметті көрермендер, ұлттық арнада тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәрігер, маусымдық аллергия, емдеу жолдары қандай, жаңа тәсілдер пайда болды ма? Ал енді дәл қазір мен дәрігерлерден тұмау мен аллергияны қалай ажыратамыз? Белгілері қандай, қандай айырмашылықтар бар, Сәуле бағымызды түсіндіріп өтсеңіз көрермендерге. Иә, қазір тоқталып кететін болсақ, аллергия мен салқын тиюдің айырмашылығы негізі визуалды түрде қараған кезде өте ұқсас болып келеді негізі. Әсіресе қазіргі таңда жазғы уақытта осы күзгі уақытта көпте вирус аурулар кездесіп жатқан кезде және де аллергия қозып жатқан кезде соны ажырата білу үшін қазір толығымен тоқтап кетеміз. Бір аллергия болмаған адам мен салқын тиіп қалған шығармын, мұрным кішкене пысылдап жүр деп өз өзімізді солай жұбатамыз ғой, бірақ шын мәнінде аллергия ма жоқ па білмейміз. Мен де ажырата алмас едім. Ал көрейік. Бірінші айырмашылық ол әрине адамдағы температура. Аллергия кезде еш уақытта температура болмайды. Температура қалыпты жағдайда 36-да 6 градуста болады. Қалыпты жағдайда 36-да 6. Ал аллергия жағдайда, салқын тию жағдайында субфебрильді температура немесе одан да жоғары болады. Сондықтан да егер мұрныңыз пысылдап, өзіңізді жайсыз сезініп жүрсеңіз, аллергия ма жоқ салқын тиді ма деп ойланып жүрген болсаңыз, міндетті түрде градусник дейміз, яғни температураны өлшейтін құралмен қарап тексереміз. Ең бірінші ажырататын белгіміз осы, иә? Екінші белгіге тоқтайтын болсақ, ол екінші белгіміз, яғни жөтел. Жөтел аллергия кезінде әрдайым құрғақ жөтел болады. Қақырық шықпайды ғой, сонда? Қақырық шықпай, құрғақ жөтел кездеседі. Ал салқын тию кезінде жөтел ол жаңағы ылғалды болады, жаңағы қақырық шығып, сондай ылғалды жөтел болады. Аллергия кезінде құрғақ жөтел түнде де адамды мазалайды ма? Әрине, күндіз түнде де құрғақ жөтел кездеседі. Әрине, бұл жаңа аллергия кезде, егер де ол асқыну түрі болса, бронхиальды астма болған кезде көп деп ауырған уақытта, ол иммунитеттің түсу салдарынан қосымша тағы да бактериалдық инфекциялар кездесуі мүмкін. Ол кезде жөтел, ылғалды жөтелге көшіп, ол жаңа сары, жасыл қақырық шығуы мүмкін. Бірақ та жаңа бастапқы аллергия кезінде бронхиальды астма жоқ кезде, ол кезде жөтел әрдайым құрғақ болады. Эльза Алиханқызы, аллергия кезінде, салқын тию кезінде жөтелгеннен кейін біз енді тамағымызды шаямыз. Иә, қандай ерітіндімен шайған дұрыс? Фурацилин қолдануға бола ма екі жағдайда да? Жоқ, фурацилиннің ешқандай пайдасы жоқ, сондықтан ең бірінші шайқау емес, тек жұтынып көптеген сұйықтық ішу керек. Сұйықтық су ішу керек, иә? Сонда тамақ ылғалдандырып өзі жақсы функциясын атқарады. Ол аллергия кезінде де, салқын тию кезінде де жылы су ішкеніңіз пайдалы. Жылы суды көбірек ішу керек. Өйткені бұрын демалмаған кезде тамақ құрғап, одан сайын ауырсынып жүреді. Сондықтан жиі-жиі су ішу керек. Екі жағдайда да. Жиі-жиі су ішеміз, салқын тисе де, аллергиямыз болса да. Үшінші белгісі қандай? Және үшінші белгісіне тоқтайтын болсақ, ол әрине бұрыннан сұйықтықтың бөлінуі. Аллергия кезінде ол әрдайым ақ түсті болады. Кәдімгі су, иә? Су секілді ағады. Ал енді суық тию кезінде? Ал салқын тию кезінде бұл жерде орын қабатынан шығады, шырышты қабатынан бөлінетін сұйықтық ол сары, жасыл түсті болып келеді. Бастапқыда әрине... Ол өздігінен шықпайды және, иә, сіңгірмейсе аллергиядағыдай өзінен өзі мұрыннан су ағып. Бастапқыда әрине салқын тиген кезде мұрыннан су ағады ғой енді. Су ағып басталып, бірақ ол жаңа сары жасылға көшуі мүмкін. Аллергия кезінде әрдайым ол ақ түсті болады.
Ал енді құрметті көрермен, аллергия мен салқын тиюдің ажырататын болатын болсақ, салқын тиген кезде біздің дене температурамыз өседі екен, және жөтелген кезде аллергия кезінде құрғақ жөтел, ал салқын тисе әрине ылғалды жөтел. Аллергия кезінде үнемі мұрныңыздан кәдімгі су ақ түсті ағып жүрсе, салқын тиген кезде басында су секілді ағуы мүмкін, кейін оның түсі өзгеріп, қысары немесе жасыл түске бояуы мүмкін. Тағы бір көрермен бар, хабарласып, айта қойыңыз қосымша. Сосын қосымша айтатын зат, екі жағдайда да бастың ауруы мүмкін, өйткені мұрын дұрыс демалмай, әрдайым бастың ауырсуына келеді. Сосын мұрынның аллергия кезінде көбіне қышынып, түшкірігі көп болып, денесі қызбаса да түшкіре беретін болады. Сосын көзі қызарып, көзінде қышуы көбейіп, сондықтан бұлар көбіне аллергияның белгілері. Жақсы, көрерменімізді қосақ, байланысқа амансыз ба, тыңдап тұрмыз, қайдан хабарластыңыз, қандай сауалыңыз бар, айта қойыңыз. Сәлеметсіз бе? Иә. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Айта қойыңыз, тыңдап тұрмыз. Мен Тараз қаласына хабарласып отырмын, мен де осы аллергиядан зардап шегіп келе жатырмын. Бала күнім мен осы денем бөртіп, балдыр-балдыр болып, жетешке құсады ісіп кететін, ерімнің астыңғы жағы, үстіңгі жағы айланып ісіп кететін, өрілетін ерімдей болып, бала күнімде. Ал енді кейінгі кездерде дегенімізді қаншасы болды өзі, 30 жылдан да асып кетті. Мұрным пышылдап, екі көзім қышып, содан 4-5 жыл уақыт болды. Декраспан деген салдыратынмын. Содан бір жыл бойында тыныш жүретінмін. Мұрным пысылдамай, көзім қышымай жүретін. Содан енді декраспан 2 жыл салдырдым да, одан кейінгі уақытта жаңағы алтағай жүретін болдым. Сол сұрайын дегенім... Сұрайын дегенім жаңағы не ғой? Декраспанды қалдырдым болады ма? Көрерменге қосымша сұрақтарыңыз болса, сұрағыңыз. Сіз депроспанды жылына неше рет, сонымен егесіз? Екіне әкін ажықта. Депроспанды жылына неше рет егесіз? Жылына бір рет салдыратынмын. Ол өзі 2-3 жыл салдырып жүрдің жақсы болып. Мен кейінгі салдырғанымда алтағай жүрім, мен алтайдан кейін мен салдырайын да салдырмайын. Сізге ол дәріні кім салады? Сізге ол дәріні дәрігер берді ма? Жақ, өзігінше егесі бабы? Дәрігер берді жоқты. Қалдырған адамдарды жақсы болып дегенмен қалдырдық қой, мен өзім екінші. Бәрін айтып жазды. Бұл көп кісілердің қателігі, тыңдап отырсақ, бұл өзі екінші науқас жаңағы хабарласып отқан депроспан салдырам деп. Бұл депроспанды қандай препарат екен, бұл кісілерде толық мәлімет жоқ. Сондықтан бұл кісілер өздері самолечениемен былайша айтқанда айналысып жатыр. Дәрігерге қаралмаған. Өте ауыр гормональный препарат бұл депроспан деген. Ешқандай аллерголог, дәрігер маман ол препаратты тағайындамайды. Егер жаңағы қалай аллергия басталғаннан бастап дәрігерге қаралып, дәрігердің тағайындауымен ем алған жағдайда бұндай күйге жетпеседі. Және де ескерте кету керек, әр бір гормоналды препараттар, олар уақыт өте келе иммунитетті түсіреді. Олар иммуносупрессорлар болып табылады. Сондықтан оны өздігінен сала беруге болмайды. Өткені қосымша тағы да басқа аурулармен ауруларыңыз мүмкін. Дәнеш апамыз не істейді енді? Айтыңыздар. Бұл жағдайда жаңа айтып отқанда, бұл апаның түсінгеніміз бойынша бұл жерде созылмалы жаңағы крапивница, өткені денелерінде жаңа бөртпелерін пайда болу, және ерінің ісінуі деген ол атек квинке деп аталады. Бұндай жағдайда ол атек квинке негізі ол жедел жаңағы көмек көрсететін жағдай болып табылады. Сондықтан бұндай науқас әрдайым аллергологтың бақылауында болуы керек, және де нақты ол не затқа аллергиясы бар, ол аллерголог дәрігерден анықтап, соған қарсы ем қолдану керек. Депроспанды қолданбауыңызды сұраймыз. Аллерголог маманына қаралып, толық анализ тапсырып, қан тапсырып, нақты қандай тағамға немесе жаңағы аллергенің причинасын анықтау керек.
Құрметті көрермендер, егер сізде аллергия болса, бүгін біз айтқан белгілерді бойыңыздан байқасаңыз, денеңіз қышып, бөртсе, мұрныңыздан су ағып, көзіңіз қышып, қызарып, демала алмай жүрген болсаңыз, түшкіре берсеңіз, иә, немесе бір тағамдарды жегеннен кейін аллергия болып жаңа квинка ісігі секілді бетіңіз, еріңіз ісіп кететін болса, ешқандай өз өзіңізге ем тағайындауға болмайды. Аллергияны емдейтін аллерголог деген маманға барасыз, қабылдауына жазыласыз, анализдерді тапсырып, сосын барып ем қабылдайсыз. Ал енді адамның ағзасын қалыпты жұмыс істеуіне біз үнемі айтамыз, дәрумендер мен микроэлементтер керек деп. Ал дәруменді қабылдау ережесі, ол қандай тағамның құрамында бар деген сұраққа, енді теледәрігердің жаңа біле жүріңіз айдарында жауап алып, үйренетін боласыздар, ендіше экранға назар салайық. Сәдәруменін алғаш рет 1928 жылы америкалық химик ғалым Альберт Сен-Диорде анықтады. Бәріміз білетіндей, оның ағзамызға пайдасы өте зор. Бұл жайлы нутрициолог маман бұлай дейді. Аскорбин қышқылы біздің ағзада егер жақсы толыққанды болатын болса, біздің иммунитетіміз жақсы болады. Одан бөлек біздің гормондық өзгерістер болмайды, ешқандай гормонның жаңағы өз нормасында тұрады. Одан бөлек мына біздің метаболизм асқазанда асқорыту процесі жақсы жұмыс жасайды. Бүкіл ағзада артық шлактардан, токсиндардан құтқаратын осы витамин С. Егер витамин С біздің ағзада жетіспеген жағдайда, біздің ағзамызда иммунитетіміз әлсірейді. Одан бөлек асқазан ішек инфекциялары пайда болатын болады. Міндет түрде күнделікті профилактика дозасын қолдануға болады, бірақ артық та қолдануға болмайды, мүлдем қолданбай қоюға да болмайды. Көбінесе витамин С-ны біз қарапайым жеміс-жидектердің құрамында өте көп кездеседі. Соларды көбірек тұтынатын болсақ, соның өзі біздің ағзаға жетіп жеткілікті. Иә, сол жеміс-жидек көкөністердің ішіндегі С дәруменінің патшасы саналатын ең пайдалыларын білесіз бе? Олар тәтті болгар бұрышы, қарақат және ақжелкен. Себебі, мына тұрған болгар бұрышының бір тілімін жеу арқылы сіз С дәруменінің тәуліктік нормасын ала аласыз. Ал бұл дәрумен вирустан сақтануға, иммунитетті көтеру арқылы маусымдық аурулардың жеңілдетуіне көмектеседі. Егер бұрыш пен қарақатты мұздатқышта қатырсақ, бұрыш құрамындағы С дәрумені 10 есе, ал қарақат құрамында 5 есе артады. Солай аз ғана көкөніс пен жеміс жеу арқылы ағзадағы С дәрумені мөлшерін қалыпты ұстап, көп аурудың алдын алуға болады. Дәрігерлер, енді осы пандемия басталғалы да біз С дәрумен көбірек ішіңіздер, иммунитетті көтереді деп жатырмыз. Сіздерде иммунитеті төмендеген адамда аллергияның белгілері шығады деп айтып жатсыздар. Жалпы аллергиясы бар, маусымдық аллергиясы бар адамдарға дәрумен қабылдауға бола ма? Әрине болады. Қандай дәрумендер ішсе болады? Ешқандай жаңа қарсы көрсетілімі жоқ. Жылына екі рет қабылдауға болады. Одан көп емес. Дәрумендерге қатысты Сәуле Бағымқызы. Әрине, жаңа бағдарламада айтып жүреміз. Ол өзінің жаңағы дәлелдей білген ол витаминдіні әрдайым ішіп отыру керек, оны дозасын дәрігер тағайындап отырады. Анализден кейін 25 OH витаминді деген анализ тапсыра отыра арқылы соны дозасын дәрігер тағайындайды. Оны жаңа 12 ай бойы ішіп отыру керек, иммунитет қалыптастырып отыру үшін. Дәрумендер туралы біз енді осы теледәрігердің күнделікті санында толықтай айтып отыратын боламыз. Қымбатты көрермендер, аллергияны емдетпей асқындырып алу өмірге қауіпті. Себебі бронх демікпесі көмекейдің ісінуі пайда болуы мүмкін дейді мамандар. Ал ең қауіптісі анафилактикалық шокқа келуі мүмкін. Сондықтан оны асқындырмай дәрігерге көрінген жөн. Бізде қазір шағын ғана үзіліс, одан соң өздеріңізбен пайдалы кеңестермен осы студиядағы дәрігерлер бөлісетін болады, көрсетеді, айтады. Ұлттық арна қосулы болсын. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Аллергия турасында дәрігерлерден кеңес алудамыз. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайық. Амансыз ба? Амансыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, апасы. Мен Атырау облысы Құтар қаласынан хабарласып тұрмын. Мен жолдасым аллергия арқасында қышит, тәтті жемес едім, қышит. Осының бір жағында тоңғақ. Бір жағының қолы ақ дейсіз, е? Терісі. Иә, тоңғақ. Тоңғақ. Иә. Иә. Оны соны қалай істеуге болады, емдеуге болады? Сұрағыңыз болса қоя беріңіз. 58-де. 58-де кісіде негіз тәттіге деген аллергия болмайды.
Бұл кісіде... Үлкен адамдарға тәттіге аллергия болмай ма? Тәттіге аллергия болмайды. Жалпы бұл кісінің іш құрылысын басқа себептерін анықтау керек. Жаңағы анализ тапсыру керек. Бұл себептері басқа жағында. Тек қана аллергия, тәттіге деген аллергия болмайды. Жасы еще ең сөйлесе. Қандай дәрігерге барады? Сәуле бағыңыз, доктор кетіңіз. Бұл кісі тәттіге деп нақтай кетеді. Бірінші кезекте бұл кісі терапевт дәрігеріне бару керек. Бұл жерде бағана айтып кеткенде бұндай науқастарды толығымен зерттеу керек. Жасын ескере отырып, 58 жастағы кісі, тоңғақтық ол аллергияға қатысты болмауы мүмкін. Яғни бұл жерде қан айналымының бұзылысы кездесуі мүмкін. Және де бұл жаңағы аллергия, аллерголог маманы айтып тұр ғой, ол тәттіге аллергия кездеспейді деп. Бұл жерде ас қорыту жүйесін толығымен зерттеу керек, паразиттерге қан тапсыру керек, аллергологта толығымен жаңағы анализ тапсыру керек. Және соған қарай отырып барып толығымен біз ем тағайындай аламыз. Құлсары қаласында аллерголог маман бар ма? Қандай маман? Аллерголог дәрігер бар ма Құлсарыда? Біз онда барып көрмеппіз, бірақ енді тәтті жесін, жемесін бәрі. Тәттіден аллергия үлкен адамдарда болмайды деп жатыр, сондықтан да сіз жолдасыңызбен бәлкім Атырау облысына барып, аллерголог маманының тексерісінен өтіп, толық анализдеріңізді тапсырасыз, паразиттерге тексерілу керек деді тұсағы да? Және де тағы да қышу болса денесінде ол кісіде өт жолдарында қандай да бір ақау болуы мүмкін, өт жолдарында өт толған жағдайда денеде қышу кездеседі. Ол яғни аллергиямен мүлдем байланысы да болмауы мүмкін. Және де құртқа, жаңа қарапайымдыларға міндетті түрде тексерілу керек. Себебі біз жаңа айтып өткен иммуноглобулин Е жаңағы құртқа да бөлінуі мүмкін. Сондықтан жаңа ол гистаминнің бөлінуіне алып келеді, ал гистаминнің әсерінен жаңағы псевдоаллергия көріністері байқалады. Аллергияға ұқсас жаңа осындай белгілер байқалады. Сондықтан себебі басқа болуы да мүмкін. Сондықтан сізге міндетті түрде толықтай дәрігердің терапевт және аллерголог маманның тексерісінен өтуіңіз керек. Құрметті көрермендер, теледәрігерге келетін мамандарға қоятын сұрағыңыз бар ма? Жолдағыңыз келе ме? Ендеше қолыңызға смартфоныңызды аласыз, көлденеңнен дәл мен секілді қоясыз. Видео сауалыңызды түсіру үшін өзіңізді алдын ала аты жөніңізді қайдан хабарласып тұрғаныңыздың барлығын айтасыз және қысқа нұсқа қандай сауал мазалайды соны түсіресіз де бізге мына экранның төменгі жағында көрсетілген номерлерге жіберетін боласыздар. Егер номерлерді жаттап жазып үлгере алмаған болсаңыздар, біздің әлеуметтік желідегі парақшаларда толық ақпараттар бар. Қалай түсіру керек, қалай жолдаймыз деген сұрақтардың барлығына Instagram, Facebook әлеуметтік парақшаларына жауап ала аласыз. Ал енді бізге дәл осы 1-2 күннің өзінде сұрақтарын жіберіп үлгерген көрермендерді не мазалайды? Көрейік, кері байланыс айдарынан әрине. Саламатсыздар ма? Менің сұрағым лор дәрігеріне. Менің жолдасымның мұрнында киста бар еді. Сол кистаны алғызайын десек, қайтадан өседі деп жатыр. Сұрағым осы еді, не істесек болады? Эльза Алиханқызы. Саламатсыз ба? Киста деген ол мұрынның қуысында өсетін өсінді болады, бірақ көбіне ол ешқандай адамға жаман әсерін көрсетпейді. Ол кейде рентген бір компьютерлік томография жасаған кезде анықталынатын болады. Енді қараңыз, бұл кистаны алу керек бірнеше белгілері бар. Ол мысалы жақтың ауырсынып, қайта-қайта адам синусит болып қайталана берсе, сондай кезде ғана алу керек. Киста қайтадан өспейді. Сіз оны мүмкін полиппен кішкене шатастырып тұрған шығарсыз. Сосын айтатын зат, ол киста көбіне мұрынның демалуына ешқандай әсер етпейді. Сондықтан адамдар көбіне оны білмей жүре береді, тек қана сол қайталана беретін синусит болған жағдайда ғана оны көрініп отауға жатуға болады. Ал енді қымбатты көрермендер, кер байланыс айдарына келіп түскен келесі бейне сауалғандай көрейік. Қандай бүртіктер шығып жатыр, аллергический реакция индексқа кейін білмеймін, бірақ немалдайына шығып жатыр. Кішкентай бүртіктер жаңа осы пайда болып жатыр.
Бөртпелер шығып жатыр. Бұл есек жем, крапивница дейді. Бұндай жағдайда жаңағы үйде өзі кетеді екен деп, үйдегі жаңағы өз бетінше ем алып отыра беруге болмайды. Бір-екі күннен кейін кетер деп күтеп жүре береміз ғой біз. Олай мүлдем болмайды. Бұл жаңағы тамақ атек квинкімен асқынуы да мүмкін. Бұндай жағдайда үйде антигистаминді қандай препарат бар, үйде соны қабылдап, шұғыл түрде жаңағы жедел жәрдем шақыру керек. Әсіресе балаларда болса, иә? Иә. Ал енді келесі сұраққа кезек берейік. Және де толық аллергологқа барып, толық анализ тапсыру керек. Түсінікті. Жақсы. Келесі сұрақ. Саламатсыздар ма? Мен Арыс қаласының Құрманова Гүлбаршын. Мен осы августтың 8-нен бастап ауырдым. Пневмония 100% емделді. Құдайға шүкір жазылып келе жатырмын. Маған қанша айға дейін вакцина салдыруға болмайды енді. Соған жауап берсеңіздер екен. 50% өкпесінде. Бұл жерде пневмониядан кейін, әсіресе коронавирустан салдарынан пайда болған пневмониядан кейін толығымен иммунитет қалыптасуы керек. Сондықтан 3 айдан кейін барып қана вакцинация алсаңыздар болады. Вакцинация алар алды, қан тапсырасыздар, жаңа антиденелерді анықтау үшін иммуноглобулин М және иммуноглобулин G антигендерін. Соның жаңағы результатымен бірге терапевт дәрігерінен кеңес алып барып вакцинация аласыздар. Түсінікті деп ойлаймын, біздің Арыс қаласынан сұрақ жолдаған көрерменіміз дәл қазір теледәрігерді көріп экран алдында үйінде бізді тамашалап отыр деген ойдамыз. Тағы бір сұрағымыз бар екен, көрейік. Сәлеметсіздер ме, мен сұрайын дегенім, балам 4 айлық, мұрны жиі-жиі бітеле береді. Су ағып, қайта демала алмай қалады. Лор дәріне барсақ, дәрі жазып береді. Ол дәріні қайта айтады, тамыза беріп, дәріге үйреніп кетті. Дәрі тамызбасам, мұрны бітеліп қалады. Дәрі тамызсам, ашылады. Және де өзімде мұрным сондай болып тұр. Үй жағдайында қандай кеңестер бересіздер? Сәлеметсіз ба, жаңағы кішкентай 4 айлық нәрестеге мен үй жайында ешқандай кеңес айтып айтуға болмайды, өйткені оның диагнозы анықталмаған, оның әр түрлі себептері болуы мүмкін мұрның дұрыс демалмауынан. Сондықтан оны бұл лор дәрігері емдей алмаса, басқа лор дәрігерге бару керек. Ал қымбатты көрермендер, мінекей осындай сізді мазалаған сұрақтарыңыз болса, біздің кері байланыс айдарына бейне сауалдарыңызды күн сайын жолдай аласыздар, эфирден көрсетеміз, дәрігерлер кеңестерін айтатын болады. Ал енді қымбатты көрермендер, егер ата-анасында аллергия болса, ол балаға берілу қаупі 80-90% құрайды. Ал егер әкесінен не анасының біреуінде ғана аллергия болса, онда балаға берілу қаупі 50% құрайды дейді мамандар. Аллергия жүреде пайда болады дейді мамандар. Сондықтан да аллергия кезінде үй жағдайында біз мұрынды қалай тазалаймыз, қандай тағамдар аллергия тудыруы мүмкін, қалай сақтанамыз, дәл қазір пайдалы кеңес айдарында айтамыз, көрсетеміз. Сәуле Бағымқызы, жаңа бізге сауал жолдаған Атыраудан хабарласқан көрерменіміз тәттіден ау деп жолдасын айтып жатыр 58 жастағы, бірақ тәттіден аллергия туындамайды деп жатыр, үлкен адамдарда. Жалпы аллергия тудыратын тағамдарға тоқталайықшы, ең қауіптілері қайсысы? Негізі жаңағы тоқталып кететін болсақ, аллергендер ол тек қана тағамдар емес. Бұл жерде қысқаша айтып кетсем, ол тағамнан бөлек ол жаңағы шөптер, түрлі өсімдіктер болуы мүмкін, жаңа кенелер, шант, тозан, жануарлар, әсіресе үйдің жануарлары, жаңа мысық, сол секілді дәрмектерде кездесуі мүмкін, жаңа кенелер, жаңа инфекциялар. Мен енді қанша уақыттан бері осы бағдарламада жүрмін, бірақ кенеден аллергия болады дегенді бірінші рет естіп тұрмын. Сондай болады ма? Иә, әрине, кенеден де аллергия түзілуі мүмкін. Ол жаңағы ағзада ол жаңағы иммуноглобулин Е мөлшері жоғарылап, гистаминдер қанда жоғарылап кетеді. Және де арадан да, аран шаққаннан да аллергия болуы мүмкін. Бұл жерде
барлық жағдайда да бірінші кезекте ол гипоаллергенді диета ұстану қажет. Гипоаллергенді диетаға тоқталатын болсақ, ол тағам аллергияны қоздыратын тағамдарды шектеу керек. Бірінші кезекте ол цитрусты тағамдар, цитрусты жаңағы жеміс-жидектер, ол лимон, апельсин болсын, басқа да цитрустық жаңағы жеміс-жидектер кіреді. Және де басқа тағамдарға тоқталатын болсақ, ол шоколад. Шоколад ол жаңағы аллергияны қоздыруы мүмкін. Бал, сосын балық тағамдары, жұмыртқа, шұжықты естідіңіз. Шұжық, я колбаса, және де жаңағы түрлі орехтар, жаңғақтар, солардың бәрі жаңа шемішке, соның бәрі аллергияны қоздырады. Сондықтан да әсіресе маусымдық аллергиясы бар адамдарда осы тағамдарды шектеулеріңізді сұраймыз. Жұмыртқа, сүт аллергия тудыруы мүмкін кей адамдарда, иә? Иә, әсіресе жаңағы жас балаларда, балаларда сүтке деген аллергия жиі кездеседі, лактозаға. Маусымдық аллергия кезінде сүт ішпеу керек дегенді де естіп қалдым, солай ма? Маусымдық аллергия кезінде тек қана сүт емес, жалпы аллергияны бар барлық тағамдарды өте мұқиятпен, сақтықпен қолданған дұрыс. Енді барлығын шектеп тастау мүмкін емес енді, бірақ жаңағы шектеу керек. Сол үшін олар дәрігердің алдына барып, қандай тағамдар, қандай дүниелерден өзін аулақ ұстау керек деген сұрақтардың барлығын маманнан алса болады. Және біздің теледәрігерге келген осы мамандардың кеңесін тыңдап үлгермесеңіз, YouTube желісінде бағдарламаның толық нұсқасын қарай аласыз. Асықпай дәптеріңізге керек деген жерлерін түртіп аласыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз. Айта қойыңыз сауалыңызды. Мен науыр сықтайында, терден топ деніп күшетті, науыр тонбай, науыр қыста терлеп нетем. Сол топ деніп күшті әзерге ұсылын еті, науыр сықтыр демалын нетем. Аға, тоқтай тұрыңыз, аты жөніңізді, аға, жасыңызды қайтадан айта қойыңыз, аты жөніңіз, жасыңыз. 29-дам. Мхм, иә. Есіміңіз кім? Құнанбай. Құнанбай аға, сізді не мазалайды? Ал асықпай. Ал айта қойыңыз, не мазалайды сізді? 29-дамын, мен ауыз сұқтап терлеймді. Сұқтап? Сұқтап жүрім. Ауыз мен құсы сұқтап терлей берем. Жазықтен бұл сүмікте болам, сұр денім күшетті сүйесін етем. Асқалында жақсы өрін етем. Соны білейдер, сұр ауыз мен сұқтайдан ауыз тонбайын ауыз. Жазықтен ауа райы, жаңағы күннің ыстығы, суығынан да адамда аллергия туындауы мүмкін бе? Мүмкін. Жауап бере кетсеңіз. Бұл кісіде бірақ енді толық сұрағын енді... Ыстықтаймын, үстім денем қышиды, далаға шықсам күн ыстықта дейді. Контактны аллергия деген болады, жаңағы күннің ыстығына, күннің өзіне, күннің көзіне аллергиясы барлар бар, және суыққа аллергиясы барлар бар. Бұл кісі дегенде терлегеннен қышып тұр ма, әлде күннің түскен беті денесі қышиды ма, сол белгісіз болып тұр. Құнанбай ағадан сұрайық, бізде байланыста тұр. Құнанбай аға, сіз жаз басталғаннан бастап денеңіз қыши бастама, жоқ, тек қана күннің көзіне шыққан кезде ме? Жоқ, бастайын емес, сұқтарда терлеп нетем. Демек күннен болып көрді? Жай тер мазалайды, тершеңдік. Бұл кісі тершеңдік мазалайды деп айтып тұрған. Ауыз құстан, науыз сұқтай беремін. Құстан ұстап келдім. Тершең. Тершеңдіктің. Бұл жерде тершеңдіктің себебін анықтау керек. Яғни бұл жерде витаминді жетіспеген кезде адамдарда көбіне тершеңдік анықталады. Және жүрек қан тамыр жүйесін тексеру керек. Өйткені жүрекпен қандайда бір ақау болса, сондай тершеңдік болады. Және вегетативті нерв жүйесінде де қандайда бір ақау болса, адам тершең болып келеді. Әрине, терлеген кезде адамда терлеудің салдарынан дене қышуы мүмкін. Бұл жерде аллергияны емес, терлеудің себебін анықтау керек деп ойлаймын. Құнанбай аға, сізге түсінікті шығар, ең алдымен бұл кісі терапевт маманына бару керек. Солай ғой, Сәуле бағыңызды. Сәуле бағыңызды, сіздің алдыңызда мынау не? Шәйнек бі, жоқ әлде, блендер ма? Мен түсінбей жатырмын. Бұл не үшін тұр? Бұл ауаны ылғандандырғыш. Бұның
ауада жанағы әсіресе жаз мезгілінде, көктем кезде, күз кезінде ауада неше түрлі анти жанағы нелер жүрет, кендер жүрет. Олар жана шант, тузан болсын, түрлі жана шөптен түзілетін. Ол мына ауаны ылғалдандыру салдарынан ол жанағы антигендер бәрі төменге қарай түсетте. Мен қосылып тұрма қазір? Я бұл жерде көмектеседе? Ауаны ылғандандырып көмектеседі. Және де кімде жанағы жағдай жоқ бұндай ауаны ылғандырғыш алуға. Ол адамдар күнделікті үйлерін пол жуып, ылғандандырып отыруы керек, еден жуып отыруы керек. Эльза Алиханқызы, осындай аппаратты ала алмаса я, бөлмені ылғалдандыратын. Кәдімгі шелектерге, ыдыстарға су құйып қойса көмектесе ме? Көмектеседі, я. Сүлгіні сулап, есікке, шкафтарға жайып қойса болады, я. Жоқ, әлде міндет түрде осылай бұрқырап тұру керек бі? Жоқ, міндетті түрде емес, бірақ кем дегенде 45% болу керек ылғалдылығы. Өйткені біздің мұрнымыз өте жақсы көреді ылғалдылықты. Егер ауарай құрғаса, мұрнының демалуы жаман болады. Маусымдық аллергиясы бар кезде, әсіресе солай. Науқастар жаздың күні терезені жауып ұйықтау керек дейді. Солай ма? Солай. Маусым кезінде осы жаңағы тозаң, өсімдік тозаңдары ауада көптеп кездескендіктен, концентрациясы өте жоғары болғандықтан, маусымдық аллергиясы бар адамдар терезелерін сирек ашу керек. Шан кірмеу үшін. Және таңғы уақытта ашпау керек. Себебі... Гүлдейт шөптер, бір жарат жаңа, гүлдерін ашат деген, сол таңғы уақытта концентрациясы өте жоғары болады ауада. Жаңбырдан кейін жақсылап ашпау керек. Жаңбырдан кейін, түсінікті. Жақсы, енді біз аллергиясы бар науқастар жаңағы даладан келгесін жуыну керек, киімін ауыстыру керек деп жатырмыз. Енді үй жағдайында мұрынды қалай тазартамыз, қазір бізге Эльза Алиханқызы көрсетеді. Ол үшін біз көмекке Айжанды шақырғымыз келіп тұр. Әріптесіміз, Айжан, келе қойыңыз. Ал Эльза Алиханқызы, немен шаямыз, қалай шаямыз? Негізі мұрын қуысын үй шараларында жуған өте қауіпсіз. Тек қана балдарды қана қарау керек, 3 жастан кейін. Өйткені олардан асқынып кету мүмкін, құлағына су барып. Енді қараңыз, ең жақсы әрине дәріханадағы дайын тұз ертінділерін алған жөн. Физраствор, е? Физраствор, әртүрлі тұзды ертінділердің түрлері өте көп. Оларды рецептсіз адам науқастарға сатылады. Үй жағдайында ең жақсы әрине таза стерилді физраствор. Оның түрлері әртүрлі, пластик түрі бар, және шөлмек түрінде де бар құтыда. Осымен жуған өте пайдалы. Өйткені жуған кезде біз мұрын шырышын тазалап, содағы қойыланып тұрған жаңағы шырышты арғары жуып тастаймыз. Өйткені бұл антигендер мұрынның ішінде кірпікші сияқты клеткаларда тұрып қалады, сосын ол бір сағатқа дейін тұрып ол мүмкін. Ол тұрған сайын, ана жаңағы айтқан, тітіркендіре берет, аллергиялық жаңа қабыны көбейе берет. Сондықтан әсіресе даладан келген кезде бәрін жуып, бәрін мұрынды жуып тастаған жақсы. Ал не қосамыз үй жағдайын? Енді жаңа дайындалған физраствор болмаса, оны үй шарасында да жасауға болады. Бірінші қайналған су дайындап қоямыз, ол кішкене суғанан кейін бұған біз 0,9%-ді ертінді дайындауымыз керек. Шамамен бұл нандай шай қасық, бұл жерде бұны өлшесек, бұл 9 грамм болады. 9 граммды 1 литрге араластырсақ, сонда бізге 0,9%-ді ертінді дайын болады. Тұзымыз 9 грамм болу керек. Неге 0,9 десеңіз, біздің ағзамыздағы барлық ертінділердің сондай деңгейі, тұз деңгей сонда соқан жақсы. Су жылы болу керек, е? Су жылы болу керек, 36-37, өйткені салқын сумен де жуға болмайды. Сосын бұл суды осындай бос құтыға салып, күнделікті далада жүрген кезде де шайып отыруға болады. Үйде жаңаға жуыдың тәсілі осындай. Мұндай құралды қайдан алсақ болады? Мұндай құрал дәріханаларда сатылады. Қол жетімді ғой, е? Немесе, е, қымбат емес. Бір алып қойсаңыз, үйге көбіне жетеді. Немесе,
Бұндай болмаса, кәдімгідей, мынандай 20 мл шприц салып, инесін алып тастап, мына жеріне жұмсақ бір резинканың бір түрін орналастыруға болады, сосын мынан құйып, осыдан жұсады болады. Бірақ қазір мына лейкамен көрсетейік. Иә, мынан жай құйып қояйын, көрсетіп. Ал, ең бастысы, Айжан, қараңыз. Мынау сізге салфеткалар. Қараңыз. Қорықпаңыз. Мынаны бірінші оң танауыңызға құясыз. Бұны құйған кезде кішкене еңкейіп, екті кішкене төмендетесіз. Сосын бастыңызды қатты жанына қоймайсыз, тек қана кішкене ғана. Өйткені құлаққа кетуі мүмкін. Сосын мынаны жуған кезде, мұрын қосын жуған кезде, біріншіден сөйлемейсіз, екіншіден жұтынбайсыз. Өйткені жұтынған кезде мынау ертінді құлаққа кетуі мүмкін. Сондықтан не істейсіз? Демаласыз. Демалмай, үлкенірек демалыңыз. Ішіне құясыз. Жуыңыз мұрыныңызды бір шетке қаратып. Енді ғана дем шығарасыз. Тағы да көбірек қайта-қайта жуасыз. Әркім жылдамдығы әртүрлі. Екінші жағыл танауына. Бірақ асықпау керек. Арасында дем алып аласыз. Бірнеше рет оң жағын және сол жағын. Содан кейін жақсылап мұрынды салфеткамен тазалайсыз. Көп-көп рахмет, Эльза Алиханқызы. Бүгін дәрігерлерге алғыс айтамыз, уақыттарын бөліп келген. Кез келген ауруға төтеп беру үшін біздің иммунитетіміз мықты болуы керек, қымбатты көрермен. Аллергияның туындаудың да басты себебі осы иммунитеттің төмендігі. Демек, аллергия туындап басталмау үшін иммунитетті түсірмеуге тырысайық. Ал маусымдық аллергиясы бар жандар жыл сайын күз және қыс мезгілінде міндетті түрде емделуді ұмытпаңыз. Бұл саулыққа жол іздейтін теледәрігер, өздеріңізбен ертең тікелей эфирде қайта қауышамыз. Аман болыңыздар.